тоже один. Так, номер 9. Жеребе жауапты шара, сондықтан ұйымдастырушылар өз міндетін орындауға барын салып кірісуде. Қорапшаға салынған қағаздарда әрбір қатысушының реттік нөмірі жазылған. Бірінші, екінші және арғарай барлығы өз нөмірін алып шығып жатыр. Қарғандылға өз қой әнші Романсиада да 10-шы болып сахнаға шығатын болды. В Шымкенте первый раз, а так участвовал уже в международных конкурсах. Шымкентке бірінші рет келуім, алайда халықаралық байқауларға қатысқамын. Мен ямщик «Вдоль по улице метелица метет» әндерін орындаймын. Романсиада тек Шымкенттің өңіріміздің мақтанышы ғана емес. Бүкіл Қазақстанның мәртебесін биіктетер өнер фестивалі деуге болады. Бұл байқауда соңғы жылдары қазақ романстары да шырқалуда. Жүрекке қонымды, әуезді ән көрермендердің де көңілінен шығып жүр. Ересек романс орындаушыларының арасында кіші топ жастар да өз өнерлерін көрсетеді. У нас в основном было Қызылорда. Бұрындары Қызылорда, Алматы, Астанадан әншілер қатысатын. Биыл Павлодар, Петропавл, Қостанайдан Романсиадаға қатысуға өтініштер келді. Қуаныштысы көрші Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстаннан кәсіби әуесқой әншілер өз әндерімен көрермендерді тәнті етеді. Ұйымдастырушылар конкурсанттарға биыл да үлкен үміт артуда. Классикалық әндерді әрине әрбір орындаушы өзінің талғамы жан дүниесімен орындауға тырысатыны анық. Романсиада бұл жолда жаңа жұлдыздарды ашады деген сенімдеміз, дейді олар. Шынар Ораза, Бахадыр Тажыбаев, Константин Гавшов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.